Армыстар эфирде Қазақстан тыныс ақпараттық бағдарламасы студияда мен Самат Ерсайын. Жамбыл облысында бейбітшілік пен келісім жобасы бастау алады. Жаңа жобаның мақсаты қоғамдық саяси ахуалды сараптау. Жергілікті халықты толғандыратын өзекті мәселелерді анықтау және шешу болып табылады. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен жиында аталған жобаны жүзеге асыру барысы талқыланды. Қордай ауданында орын алған оқиғалар жергілікті тұрғындардың арасында бірқатар мәселелердің бар екендігін көрсетіп берді. Алдағы уақытта осындай жағдайлардың орын алмауы үшін алдын алу жұмыстарын күшейту, барлық тиісті шараларды қабылдау керек. Жергілікті халықтың бүгінгі тыныс-тіршілігін және оларды қандай мәселелер толғандыратынын зерделеп отыру қажет деп атап өтті аймақ басшысы. Жоба аясында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізу, әлеуметтік және ауыл шаруашылығы мәселелерін, діни аспектілер мен қауіпсіздікті зерделеу секілді бағыттар бойынша 5 жұмыс тобы құрылды. Осы жұмысшы тобына енген кісілердің барлығы өздері бару керек. Барғанда бекерге баруға болмайды. Бала бақшадан бастап бәріне бару керек. Мектеп, мешіт, тағы да басқаларының бәріне бару керек. Әрбір басқарма өзінің саласы бойынша сұрақтар дайындау керек, сөйтіп беру керек. Мынандай сұрақтар. Мынан былай қарау керек деп. Аймақ басшысы жауапты тұлғаларға әр елді мекеннің ең ауқымды мәселелерін зерттеп, жергілікті тұрғындарды толғандырып алаңдататын мәселелерді анықтауды тапсырды. Айта кету керек, жұмыс тобы ең алдымен 12 наурыз күні Қордай ауданына аттанбақ. Бұл тұрғыдағы жұмыстар облыстың барлық аудандарында жалғасын табатын болады. Аудандардағы тиісті ахуалды зерделеу қорытындыларына сәйкес нақты ұсыныстар әзірленеді. Мұндағы басты мақсат тек Жамбыл облысында ғана емес, жалпы ел бойынша алдын алу шараларын дайындау және қабылдау. Айгүл Тілеуханқызы, Ахан Әбілқайыр, Жамбыл Ньюс. Қатты тұрмыстық қалдықтар қоршаған ортаны ластайды. Оның экологияға зияны айтпаса да түсінікті. Сондықтан қоқыстарды жою, қайта өңдеп, оны кәдеге жаратуға еліміз баса мән беріле бастаған болатын. Мәселен, биыл Қостанай облысындағы Жітіқара ауданда қоқыс өңдейтін желі іске қосылады. Облыс аумағында 266 қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны бар. Оның 40%-ға жуығы ғана санитарлық эпидемиологиялық талаптарға жауап береді. Аталған алаңдарда жыл сайын шамамен 250 мың тоннадан артық қоқыс жинақталады. Қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны қалыпқа келтірілді. Бұған 12,5 миллион теңге жұмсалды. Тұрмыстық қалдық төгетін орындардың тек 191-і ғана рұқсат алған, ал қалған 75-інде құжаттар ретке келтірілмеген. Атап айтсақ, бұл тізімде Әулиекөл, Жангелдин, Қарабалық, Бейімбет, Майлин ауданы бар. Бейберекет тасталған қоқыс орындарын әрбір елді мекеннен табуға болатынын айтады. Облыс әкімінің орынбасары Сергей Карплюк. Бұл мәселе жергілікті әкімдік тарапынан қатаң бақылауға алынуы тиіс, деді Архимед Мұхамбетов. 2019 жылы Қостанай, Рудный, Алтынсарин, Федоров және Мендіғар аудандарының аумағында 313 қоқыс үйіндісі анықталды. Әкімдіктерге жабдықталмаған алаңдарды жою жөнінде 2019 жылдың 1-ші қарашасына дейін уақыт берілді. Алайда тек жартысы ғана олардан арылған. Өңірлерде қатты тұрмыстық қалдықтарды жою жұмыстары мықтап жүргізілсін. Бұл экологияға өткені кері әсерін тигізеді. Қазіргі уақытта арнайы полигондарға жиналған қоқыстардың біразы өңделеді, дегенмен осы салада әлде де кәсіпкерлер белсенділік таныту қажет. Биыл Жітіқара ауданындағы полигонда қоқыс іріктейтін желі іске қосылмақ. Жоба бизнестің жол картасы аясында қолға алынбақ. Жалпы қостанайлықтардың экологиялық мәдениетін арттырып, жасыл экономикаға бейімдеу үшін қағаз, пластик, шыны және аралас қалдықтарды бөлек жинауға арналған контейнерлер орнату көзделген. Инара Барсақбаева, Бахтияр Жантаев, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Шымкентте жол үсті жаяу жүргіншілер көпірі пайдалануға берілді. Құрылысы ұзаққа созылған Нысан Темірлан тас жолымен Мангелдин көшесінің қиылысында. Ендігі шаһар келбетінің ашықты көрінісіне айналатын орынның лентасы мереке қарсаңында қиылды. Салтанатты ашылу рәсіміне қала әкімі Мұрат Әйтенов қатысып жоғары бағасын берді. Тілші бейнематериал толықтырады. Қаланың қақпасы болып тұрған үлкен жолдың бойындағы көпіріміз құт көпір болсын. Бұған дейін тұрғындар жаяу жүргіншілерге арналған жолағы арқылы жолдан өткен болса, енді жаңа көпір арқылы қарсы бетке өтеді. Қасбеті айрықша маңыздылығы жоғары нысан. Маңызды болуының себебі бұл маңда білім ордасы, аялдама мен қоғамдық орындар көп. Сондықтан көлік кептелістері жиі болып ыңғайсыздық туындайтын еді. Халық арасында талқыға түскен көпірдің жырына бүгін нүкте қойылды. Мына көпірдің өзі қанша жыл болып тұрып, мына биыл осындай мағыналы күні Шымкент қаласына мәдениет күнінде арналып осындай ашылып отқан бізде қуанып жатырмыз, өзімізде
На бейгінде мен аталарымызбен қазір сөйлесіп жатырмыз. Бұның да жақсылығы бар шығар. Осы жерге шығып қаланын көресіз, қақпасы бар. Мына жер жан-жақтан қарап өзіме ұнап отыр. Мен халыққа да ұнайды ертең деп санаймын. 2015 жылы құрылыс жұмыстары басталған заманауи көпірдің құрылысын қос мердігер жүргізді. Бірі өз еркімен жұмысын тоқтатып, жауапкершілікті мойнына ала алмаған еді. Ал ендігісі құрылысты аяқтап, 5 жыл кепілдігімен халыққа қолайлы етіп салып берді. Мүмкіндігі шектеулі жандар мен жасы егде тартқан азаматтарға арнайы лифт жұмысы қойылды. Қауіпсіздікке баса мән берілді. Құрылыстың созылу себептері болғаны, бірақ коммуналдық жүйелер өте көп орналасқан. Сонымен қатар көп өтініштер негізінде біз жобаға өзгерістер енгізгенбіз. Мына лифттерді қойдырдық, сыртын қасбеттерін жақсарттық, лед орнаттық, мына абаттандыру жұмыстарында тротуарный плиткалар орналастырдық. Құрылыс жұмыстарының жалпы құны 217 миллион теңге. Шымкентте жолаушылардың жолдың қарсы бетіне өтуіне мүмкіндік беретін осындай жол үсті үш көпір бар. Бірі Ордабасы алаңында, ендігісі 18-ші шағын ауданында орналасқан. Халыққа қолайлы, тұрғындарға жайлы етіп салынған бұл нысандар ағайынның көңілінен шығып отыр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрғожа Мамилов, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар. Батыс Қазақстан облысында Нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасының бақытты отбасы бағытының екінші кезеңі бойынша құжаттар қабылдау басталды. Басты талап жергілікті атқарушы органда тұрғын үй кезегінде тұру қажет. Және Қазақстанның тұрғын үй жинақ банкінде сатып алатын пәтер бағасының 10% бастапқы жарнасы болуы шарт. Биыл бақытты отбасы бағдарламасына бюджеттен бөлінетін қаражат мөлшері екесеге ұлғайып 100 миллиард теңгені құрап отыр. Елімізде қолжетімді займ шамамен 10 мың отбасыға берілмек. Тиімді шарттармен баспана алуға жәрдемдесетін бағдарламадағы биылғы жылғы басты өзгеріс ең жоғары табыс көлемі. Былтыр қатысуға қойылатын талаптардың ішінде отбасының ең жоғарғы табысы деңгейі болған болатын. Ол дегеніміз, былтыр 42500 теңге ең төменгі еңбекақы жан басына шаққандағы отбасының әрбір мүшесіне сол сомада аспау керек болатын. Биылғы жылы сол көрсеткіш өзгертілді. Екі ең төменгі күнкөріс деңгейі, прожиточный минимум, ол теңгеге шаққанда 62366 теңге жан басына отбасының мүшесі шаққан кезде аспау керек болады. Облыста былтыр бақытты отбасы аясында 190 отбасы баспаналы болса, биыл алғашқы жарты жылдықта 205 пәтер берілмек. Пәтерді жаңа салынған үйденде екінші нарықтан да сатып алуға болады. Сондай-ақ жер үй сатып алу мүмкіндігі де қарастырылған. Алайда бағасы 10 миллион теңгеден аспау керек. Ипотекалық несие 2% үстемемен 20 жылға рәсімделеді. 3 сағат бойынша кезекте тұрған азаматтардың барлығы келіп, біздің жолдама алуларын сұраймыз. Қандай құжаттар керек? Жеке куәліктері, неке қию куәліктері, жаңа балалардың туу туралы куәліктері. Сонымен форма дейін анықтамалары, некені бұзу, расторжение брака, сосын мүгедектігін растайтын фтектің құжаттары, сосын жаңа тұрғын үйді кезегінде тұрған справкілер. Сатып алынатын пәтердің бастапқы жарнасының тең жартысын тұрғын үй сертификатымен төлеуге болады. Әлеуметтік қолдау түріндегі қайтарымсыз қаржы тек жаңа үйлерден пәтер алушыларға ғана ұсынылады. Жергілікті атқарушы органда тұрғын үйге мұқтаждар кезегінде тұрған жеңілдік санатындағы азаматтарға жолдама 12 наурыздан 20 наурызға дейін беріледі. Құжаттар Орал қаласы Қасым Аманжолов көшесі 69 баған 1 үй мекенжайы бойынша қабылданады. Түркістан облысы Қазығұрт ауданында кәсіпкерлікке кедергі жоқ. Шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар қарқынды жүзеге асуда. Өткен жылдың өзінде мемлекеттік грантқа 171 миллион теңге бөлініп, қаржы толығымен игерілген тақырыпты тілші тарқатады. 2019 жылы Қазығұртта 354 азамат мемлекеттен қайтарымсыз қаржы алды. Оның 341-і 505 мың теңгеден 13 адам 252 мыңнан алған. Бизнес идеялары жүзеге асыруға бөлінетін мемлекеттік грант талай жастың тынысын ашып отыр. Себебі қаржыға қол жеткізгендердің 199-ы жастар. Қосымша 268 адамға шағын несие берілді. Ол шағын несиенің де жаңа көп балалар, жастарға, мүгедектерге де оларға да берілді. Көбісі өзін ашып, бүгін де жұмыстарын дамытуда. Тиімді жобаларды тез түсініп, грант ұтып өз кәсібін ашқандардың бірі Гүлбану Тәуешова. Ол Атамекен ұлттық палатасында бизнес бастау жобасы бойынша оқып, қайтарымсыз 505 мың теңге алды. Алған қаржысын мақсатты жұмсап, аудан орталығынан массаж кабинетін ашты. Бұл кәсіптің қырсырын бұрыннан білетін жас маманның ісі ілгерілейтін болды.
На мебельді жасаттым, электрофорез аппаратын алдым, қазір дисплазия балдар өте көп бізде. Сосын парафин алдым, ваночкасын. Және мынау ортопедтік нені, коверді алдым, мынау жаңағы кушеткалар, стулиялар, столдар алдым. Қазығұртта балалар массажына сұраныс көп. Балғындардың көптеген дертінің емі уқалау арқылы кетеді. Сондықтан жас кәсіптердің алдағы уақытта бизнес аясын кеңейту ойында бар. Тың жобалар мен мол табыстың көзі болмақ. Қазығұрт ауданынан Гүлсанат Қалымырзағызы, Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елеубеков, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар. Бүгінде нәзік жандар түрлі мамандықтардың тезгінін ұстап жүр. Үйдегі тірліктен бөлек түздегі шаруаны шыр айналдырып жүрген әйел аналар. Кәсіп көзін тапқандар да аз емес. Соның бірі Маңғыстау облысы Шетпе ауылының тұрғыны Жұма Ташиғанова. Өз ісін бастауда кеш көрмеген. Мемлекетте несие алып мал баптап отыр. Маңғыстаудан әріптесіміз сабақтайды. Жүлерді бағып отырмыз. Өнімін аламыз, енді туады. Жұма Ташиғанова 10 шақты сиыр мен 3 түйе бағып отыр. Малды баптап сүтінен құрт, шұбат, сарымай жасайды. Бір жыл бұрын жұмысы жүрген кезінде өз ісін ашуды жоспарлаған. Сәтін салып, мемлекеттік қолдауға ие болды. Жұмыссыздықтан бір ай оқуға оқып, сертификат алдым. Соның арқасында ауыл шаруашылық қаржылай қорынан кредит алып, сиыр алдым. Кәсіп иесі алдағы уақытта мал басын көбейтуді көздейді. Сүт өнімдерін шығарып, мүжәлсіз отбасыларға таратуға ниеттеніп отыр. Өңірімізде бизнес бастау бағдарламасымен кәсібін ашқандар саны артып келеді. Апай кәсіпкерлікті дамытудың 2019-2021 жылға арналған бағдарламасы бойынша ауыл шаруашылық қолдау қорымен қазіргі таңда халыққа ең төменгі 6% несие беріліп жатыр, және биыл қайтарымсыз несиелер беріліп жатыр. Бұйырса, бастау бизнес бағдарламасы мен оқытыламын. Негізінен ауылда еңбек бағдарламасы бойынша 58 кәсіпкер ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау арқылы 247 миллионнан астам несие алған. Лаурайт Қожағызы, Айкерім Ашықбаева, Айболат Ержігітов, Маңғыстаудан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Сал ауруына шалдыққан балаға тегін ота жасалды. Оны атыраулықтар үшін арнайы Литва елінен келген ортопед-травматолог Вергилиус Урбановичус жүргізді. Бұл өз кезегінде науқас үшін алысқа шаппай тиімді болса, облыстық балалар ауруханасының дәрігерлеріне ерекше шеберлік сағаты болды. Толығырақ отаны көзбен көрген тілші тарқатып айтсын. Әли мен Санжардың төсекке танылғанына бірнеше күн болды. Қозғалуы қиын. Қазір тағамды осы жатын төсек үстінен ішуге мәжбір. Десе де көңіл күйлері көтеріңкі. Өйткені олар енді өзге балалар секілді доп қуып еркін жүре алады. Октябрь айында жасалды бұған ота. Тоже экзотоздарын алды. Екінші аяғына пластинкасын салды. И аяғымды тұрсалып кетір. Вальгус. Атырауда вторая операция. Кеше ота жасалды. Бауыр еті балаларын уайымдаған ана жүрегі енді бақытты, қуанатында жөні бар. Өйткені олар бұрын осы ота үшін бас қалаға арқаланым аттанатын еді. Міне, өңірден табылған мүмкіндікке дәні риза. Бүгін екінші күні отаны жасағалы жатырмыз. Кеше 4 операция болды. Жаңа бір баланың қолына ота жасалды. Қазір одан да күрделірек операция аяғына жасаймыз. Барлығы ДЦП мен ауыратын балалар емес, әртүрлі бар. Ең кішісі 3 жаста, ең үлкені 14 жаста. Үш күнге созылған операциялар аққалаттылардың кәсіби деңгейін көтеруге негіз болды. Шетелдік білікті мамандармен тәжірибе алмасу үрдісі әрі қарай сәуір айында жалғасын таппақ. Гүлфания Ерсайын, Талғат Қуанышев, Атыраудан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ақтөбелік Индираға көмек қажет. Екі бірдей бүйрегі жарамсыз болып қалған жасөспірімнің өмірі қол үстінде тұр. Оны аман алып қалудың жалғыз жолы трансплантация. Алайда біздің елде оған донор тапшы. Ал шетелде жасалатын ота ақысын отбасының қалтасы көтермейді. Ақтөбелік тілшілер Қобда ауданына қарасты Әли ауылына болып, Индира Бақтиярованың жағдайын біліп қайтты. Қауіпті дерт Индираға 8 жыл бұрын жабысқан. Әлсіздік бойын билеп, кіші дәреті бұзылған оқушыға дәрігерлер бүйрек жетіспеушілігі диагнозын қояды. Ауру асқынып 3 жыл бұрын екі бүйрегі бірдей істен шыққан. Дәрігерлер оны аман алып қалудың жалғыз жолы ағза ауыстыру керек екенін айтады. Алайда туыстарының бүйрегі сәйкес келмейді. Ал мәйіттік донор табылмай отыр. Нұрсұлтан қаласындағы ана мен бала ғылыми ұлттық орталығында тізімде тұрған Индираға медициналық ұйым күтіңдер дегеннен басқа жауап қатпайды екен. Содан бері кезекте тұрып келе жатырмыз Астана қаласында.
бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Шай сайын бар қанды жаңартып, солай тапсырамыз. Білмеймін, донор болады деп ол өзі үміттенді ғой енді. Мен сосын ешқандай хабар жоқ, хабар донордан хабар болмағасын. Қазір настроение түсіп кетті. Денсаулық сақтау басқармасы Индира Бақтиярованың жағдайын назарға аламыз деп уәде берді. Донор табылса, ақтөбелік трансплантологтар ота жасауға әзір. Ота берілмейді. Өйткені оның операция біздің Қазақстанда жасалады. Мәселе тек бұл жерде донор болып тұр ғой, донор. Біздер де енді өз тарапымыздан қазір қол қусырып отырмаймыз. Біз де есепке алып, мәйт мүмкін біздің табылып қалар. Егер Қазақстан аумағында әрине ол, бірақ бұған мүмкіншілік аздау. Өйткені көбісі мүшені бермейді, бас тартып жатқан адамдар көп. Біз де қарастырамыз. Егер мәйт жаңағыдай мүше беретін келісім болса, осы Ақтөбе орталығында да осы операцияны жасап беруге талпынып жатырмыз. Өмір үшін күрескен жеткіншекке Беларусь елінің дәрігерлері бүйрек салып беруге дайын. Дегенмен ол үшін 60 миллион евро, бұл дегеніңіз шамамен 25 миллион теңгедей қаражат қажет. Сол себепті перзентіне алаңдаған ата-ана, жалпы күллі ауыл халқы қайырымды жандардан көмек сұрайды. Гүлдана Байғызы, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы. Қызылорда облысында құлағына хохлеярлы имплант құйылған 95 бала бар. Арнай емдом шаралары мен бейімдеу жұмыстарының нәтижесінде бір жылдың ішінде 50 баланың тілі шығып, есту қабілеті артқан. Денсаулық саласындағы нәтижелі жұмыстар туралы әріптесіміз тарқатады. Аралдық Нұрбақыт Танеева 13 жаста, осыған дейін оның құлағы естімейтін. Алматы қаласында оған ота жасалды, құлағына кохлеярлы имплант орнатылды. Қазір 16 орталығында ем қабылдауда. Қайсы орталықта оқисың? Бір шешеп сетті орта мектеп оқиын. Аға, жарайсын. Сабақ қалай? Жақсы. Есту қабілетін арттыратын құрылғы Нұрбақтың қос інісіне де қойылды. Балалардың қуанышын көргенде ата-ананың қандай толқыныста болғанын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Үш балада туа біткен есту қабілеті төмен балдар. Осы үш баланың аппарат салдырып, осы салаға осындай осы кісілер сияқты ұстаз мамандардың арқасында болып жатқан дүние. Өздеріңіз көргендей, домбыра тартып, оқып, өлең айтуға бейімделіп жатыр. Миына су жиналған 20 балаға хирургиялық ота өткен жылы облыста алғаш рет жасалды. 4 баланың жолын жарығы қалпына келтірілді. Енді көзге операция жасау мақсатында мамандар оқытылып, құрал жабдықтар алынуда. Бала хирургиясының малоинвазивный лапароскопический операция. Яғни балаға жармай тесік жасап, сонымен лапароскопиялық ауруды аз балаға күш түсіретінде қып жасайды. Осы операцияларды қазір жасап жатырмыз. Өздеріңіз білетінде халық арасында аппендициттен бастап перитонит, урологиялық операцияларымыз, жаңа туған нәрестелердің операциялары, пласкопия, осылардың бәрін қазір жүзеге асырып жасап жатырмыз. Балалар ауруханасында емдеу шараларынан бөлек аурудың алдын алуға басымдық берілді. Осы мақсатта биыл 60 төсекке арналған қалпына келтіру бөлімі ашылды. Мұнда аурушаңдығы бар балалар түрлі дене жаттығуын жасап, ем-домдарын алады. Қарағандыда көктемнің алғашқы 10 күнінде көктайғақтан құлап, жарақат алғандар саны 1000-нан асқан. Тіпті олардың 500-ге жуығы операция жасалды. Мертіккендердің көбі қала көшелеріне құм төгілмегеннің салдарынан құладық деп шағымдануда. Қалыңыз қалай, апа? Жақсы. Жағдайыңыз жақсы ма? Жақсы. Хадиша апа, жағдайым жақсы деп күлімсірегенімен жарақаты ауыр. 81 жасына қараған шағында 8-ші Наурыз мерекесін күтпеген жерден ауруханада өткізді. Кейуана сол күні балаларына қонаққа бара жатқан. Таяғына сүйенген ол тайып құлағанын ғана біледі. Көзін ашса төсекте таңылып жатыр екен. Сол таяғы соғысып кеткенде мен ұйықтадым, бірақ былай ойладым, мен тұрып кетемін ғой деп таяғым үшін тұра алмай. Сосын анау бір екі жігіттерге көтеріп, сол скорый келді. Скорыйға көтерісінде келдім осында. Хадиша апасында қарттар түгілі Қарағанды көшелерімен жүру қазір жастарға да оңай болмай тұр. Әсіресе теріскей беттегі жаяу жүргіншілер жолына күн түспей салдарынан айнадай көктайғаққа айналған. Біз жастарымыз енді дегенмен жаңағы үлкен кісілер, пенсионер кісілерге өте қиын. Көріп тұрам, олар шаққа-шаққа жүріп баратырады. Кішкене андай тазаласақ ау деймін, или құм сеуіп хотя бы. Ал әкімдік мамандары қала көшелеріне кешеден бері 40 тонна тұз аралас құм сеуіпті. Техника тапшы дейді, себебі олардың көбісі тасқын суға дайындық үстінде. Кешеден бастап көптеген шағымдар түсіп отыр қала әкімшілігінің атына.
жанагы тротуарларда көктайгак пайда болууна. Соган байланыштуу кечеден баштап жумуш кишине күчөйтүлдү тротуарларда. Жалпы бизде 50 көшөдөй тротуар бар. Сонун бүгүнкү таңда 30 кишиден баштап 40 тоннадан астам туз бен кум себилди. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Ернұр Жомарт, арнайы Қазақстан тынысы үшін Қарағанды облысынан. Шәріп Алдажан, бір өзі географ, қолөнерші, алғашқы әскери дайындық пәні мен бокс үйірмесінің жетекшісі. 55 жасында университет студент атанып, екінші жоғары білім алған. Ауыл мектебінде кадет сыныбы мен әскери патриоттық клуб жұмысын жандандырып отыр. Ақмола облысындағы Ақкөл ауылындағы орта мектептегі әмбебап ұстазбен тілшіміз танысып қайтты. Ақкөл ауылының мектебіне кіргеннен қабырғалардағы түрлі әсем табиғаттың суреттері мен дәліздердегі қолөнер туындылар көздің жауын алады. Мектеп мұражайындағы жәдігерлердің жөні бір бөлек. Бұл мүсін 28 панфиловшыға арналған, оның басшысы Бауыржан Момышұлы және Малиға Абдуллин болған. Бұл мүсінді осы ауылдың басшысы жасаған. Бұл туындылар география пәнінің мұғалімі Шәріп Балдажановтың қолынан шыққан. Ұстаздың хобби – ұсталық. У меня хобби именно по изготовлению работы с глиной. Менің хоббиім сазбалшықтан мүсіндер жасау, ағаш жону, оқушылармен бірге түрлі жәдігерлер жасап, мұражайды толықтырамыз. Ол үшін қағаздар, балшық, ағаш, тағы басқа кез келген материалды қолданамыз. Мәселен, алдымызда тұрған дүние ауылымыздың ақ балшығынан жасалған. Білім ошағында жас сарбаз әскери патриоттық клубы да жұмыс істеп тұр. Бұл да Шәріп Алдажановтың еңбегі. Жасөспірімдер де аудан бойынша алдыңғы қатардан көрініп келеді. Үш оқушы жетекшілерінің бағытымен әскери оқу орнына түскен. Огромная работа ведется. Шәріп Оралұлының білім ошағының дамуына қосып жүрген үлесі орасан. Мектептегі шебер үйірмесінің де жетекшісі. Түрлі байқаулар мен сайыстардың бірнеше мәрте жеңімпаз атанды. Бұдан бөлек ұстаз шәкірттерін спортқа баулып бокс үйірмесінде ашқан. Зейнет жасына жақындаса да бойындағы күш қуаты көптеген жастарға үлгі өнеге. Шәріп ағаның шәкірттеріне деген мейірімі көзінен көрініп, сөзінен төгіліп тұр. Қазақстан тынысы үшін Ақмола облысынан Ердігүл Дәдібасқызы. Шығыс Қазақстан облысы бойынша еріктілердің фронт кеңсесі өз жұмысын бастады. Бұл кеңсенің ерекшелігі. Мұнда көмекке мұқтаж жандарға немқұрайлы қарамайтын, яғни қамқор барлық белсенділерге бас қосады. Тығырыққа тіреліп көмекке мұқтаж болған жандардың күніне кемінде 10-нан астам өтініш тілек түседі. Соның бірі егжей-тегжейлі қарап көмегін беруге асығатын осы фронт кеңсе мүшелері. Бізде бір бұл емес еріктілер кеңсесі көп. Мысалға мектеп жоғарғы оқу орындары, кейбір салаларда жұмыс істейтін жастардан тұратын еріктілер тобы бар. Студент Дмитрий Зайцев облыс орталығындағы ерікті белсенділердің бірі. Ол қарапайымдылық шараларының бірінде бірін қалыс қалдырған емес. Дмитрийдің айтуынша, биылғы еріктілер жылы жүрегі мейірімге толы жандардың санын арттырып, көмекке мұқтаж тұрғындардың мәселесін шешетін жыл. Қайырымдылық жасағанда жүрегіңде үлкен бір қуаныш ұялайды. Адамға жақсылық жасау менің ойымша өмірге құлшыныс беретін жақсы қасиет. Мұндай фронт кеңселер облыс орталығында ғана емес, аудан ауылдарда да құрылады. Болжам бойынша еріктілердің қатары Шығыс Қазақстанда кемінде 9000 адам болмақ. Сая Жарасқызы, Ирина Санникова, Александр Каримов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Маусым айынан Уәлихан ауданында қызыл оба қорымында қазба жұмыстар басталады. Былтыр Павлодардың және өңірдің ғалымдары Қаратал және Береке ауылдары маңында 14-ші ғасырға тән алтын орда дәуіріне тиесілі жеті мавзолейдің табылған туралы мәлімдеме жасаған еді. Бұған дейін солтүстік Қазақстанда осы кезеңге жататын археологиялық ескерткіштер жарияланбаған. Қасиетті қызылжар жерінің қойнауы пайдалы қазбаларға ғана емес, тарихи жәдігерлерге де бай. Орта ғасырлық ескерткіштердің табылуы біз үшін өшкенімізді жаңғыртудың таптырмас мүмкіндігі. Тарихи жәдігерлер негізінде ғалымдар Алтын Орда дәуірінде құрылыс, сәулет өнерінің жоғары деңгейде дамығанын айтуда. Тұрғызылған кесененің биіктігі 30 метрге жетеді. Осындай ғимараттарға қарап зерттеушілер 14-ші ғасырда өндірістің жақсы дамығанын айтады. Это обожжённый кирпич. Алтын Орда кезеңінде біздің жерімізде қала мәдениетінің дамығанын көреміз. Біз тапқан мавзолейлердің біреуінің ұзындығы 30, ені 20 метрге дейін жетеді. Яғни бір нысанның биіктігі 9 қабатты үйдің биіктігімен бірдей болған. Ал қабырғасының қалыңдығы 2 метрге жетеді. Оны күйдірілген кірпіштермен қалаған. Осыдан ақ сол дәуірде кірпішті күйдіру тәсілін меңгерген көруге болады. Оны жергілікті халық осы күнге дейін қазып алып, тұрмыста пайдаланып келіпті. Қызыл обадағы қазба жұмыстары жаз-шыға жалғасады. Маусым айынан жергілікті университет 35 адамнан бірнеше топ жасақтап экспедицияға шығады. Олар кезек-кезек мен жаз бойы қазба жұмыстарын жүргізбек. Олардың қатарына Павлодар облысының ғалымдары да қосылмақ. Наталья Айтова, Нұрсұлтан Тілектесов, Орал Әміренов, Қазақстан тынысы үшін.
Семей қаласында хәкім Абай мұрасының ислам құндылықтарымен сабақтастығы атты тақырыпта республикалық конференция өтті. Мақсатты жас ұрпақты Абайдың рухани мұрасы арқылы тәрбиелеу. Оған мемлекет, қоғам және дін қайраткерлері, теолог, ғалымдар мен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты мешіт имамдары қатысты. Республикалық конференцияда дін қызметкерлері, абайтанушылар мен қоғам қайраткерлері ұлы ақынның өнегелі өміріне, тарихи шығармаларына шолу жасап, халықты имандылық пен ауызбіршілікке шақырды. Сондай-ақ абайтану пәндерінің жоғары оқу орындарында, медресе, колледждер мен мешіттерде кеңінен оқылуына ұсыныс жасады. Абай мен Шәкәрімдей қазақтың дархан даласының дарада да дана перзенттері туған киелі Семей өңірінің тұрғындары, Алла сіздерге береке, ынтымақ, ырыс несібе нәсіп етсін деймін. Шығыс Қазақстан мен үшін ерекше орны бар киелі мекеннің бірі. Бір кездері осында имамдық қызмет етіп, жамағатқа насихат айту бақыты бұйырған еді. Бүгін алдарыңызда сөз бастап, сіздермен пікірлесіп, сұхбаттасу мен үшін мәртебе сәуелі сәт. Абай атамыз айтады, алдымен Аллаға сыйын, қайратыңа сүйен, еңбегіңді сау дейді. Яғни біз де жеті рухани қазықта бірінші имандылықты қойдық. Ол Аллаға деген сенім. Ары-ары енді отанды сүйу. Семей жері бұл Абайдың елі. Сондықтан осындай руханиятқа толы бас қосуды Абайдың елінде өткізіп отырғандарыңыз Абайға деген Семей еліне деген құрмет деп санаймын. Бүгіннен бастау алып отырған конференция жұмысына сәттілік тілей отырып, баршаңызға табыс, зор денсаулық, қажымас қайрат, отбасылық құт-береке тілеймін деді. Семей қаласының әкімі Ерман Бидахметұлы. Пленарлық мәжіліс барысында хәкім Абай мұрасының ислам құндылықтарымен үндестігі, ғұлама Әбу Насыр әл-Фараби мен хәкім Абай мұрасының рухани сабақтастығы, адамзаттың абайы сынды өзге де тақырыптарда баяндамалар оқылып, тәрбие, ағартушылық пен дін мәселелері жайында талқыланды. Конференция соңында жиынға қатысушылар Қазақстан халқы заман ағымына сай дамыған мемлекеттер арасында бәсекеге қабілетті болу жолында Абай оқулықтарын пайдаланып, ғылым білімге бет бұра отырып, түрлі теріс пиғылды іс-әрекеттерден тыйылып, тағылымды тәрбие алуға үндеді. Қуаныш Рахметұлы, Айдос Айтқалиев, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ұлы Абайдың 175 жылдығына орай Павлодардағы Жүсіпбек Аймауытов атындағы облыстық қазақ музыка драма театры «Ерте ояндым, ойландым» атты спектакльді көрерменге ұсынды. Премьера ақынның жастық шағын суреттейді. Толығырақ спектакль. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясына негізделген «Ерте ояндым, ойландым» қойылымы күні кеше қалың жұртшылыққа жол тартты. Жалпы спектакльді 30-ға жуық әртістер сахналады. Қойылымның негізгі сахнасы Қарашоқы. Жас Абайдың санасына сілкініс салғанда осы жердегі оқиға. Қамсыз қазақтың қараңғы әрекеті Жас Абайды ерте сетті. Көрермен сахнадан Құнанбай, Зере, Ұлжан, Сүйіндік сынды кесек образдарды көруге мүмкіндік алды. Бұл спектакльге кіріскенде сол Абай атамыздың әруағы қолдадына ешқандай бір қиыншылық болған жоқ. Жастарымыз бар, орта буын, үлкен буындарымыз бар. Тек осы сондай бір ынтамызбенен жақсылап осы рөлге дайындалып әрқайсымыз. Сондай бір жақсы бір керемет бір қуанышпен қуанып жүріп қойдық бұл спектакльді. Абай қазақты бірде сынап, бір қолдаған тұлға, қанымызға сіңген қасиеттерді бір даттап, бір жақтап алатын. Өмір бойы қоғаммен тартысып, оны ақыры түсінбей кетті. Жалпы бұл қойылымда Абай мен қоғамның тартысы, Абай мен сол кездегі қоғамды түсінбеуі, Абайдың дүние танымына бір серпіліс келу, Жас Абайдың сол кезде Қодар мен Қамқаның сахнасы түрткі болады. Жалпы Мұхтар Әуезовтің өзі де айтады, осы Абай жолының ең негізгі сахналарының бірі ол Қодар мен Қамқа сахнасы. «Ерте ояндым, ойландым» премьерасының алғашқы күнінде залылық толы болды. Көрермендердің қошеметі ыстық ықыласынан спектакльдің көрермен көңілінен шыққанын байқауға болады. Самал Қалиқызы, Ниязбек Смағұл, арнайы Қазақстан тынысы үшін Павлодардан. Осымен осы аптаның өзекті жаңалықтары тәмәм, қосын арнасы қосылып болсын.